Құрылыс саласына қажет материалдарды әзірлейтін единство жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 20-ға жуық келіншек еңбек етеді. Соның үшеуі машинист. Ерлерге тән кәсіпті абыроймен атқарып жүрген білікті мамандар мен әріптесім Майгүл Сейілбек танысып қайтты. Наталья Данилова темір-бетон өнімдерін шығаратын зауытта 2006 жылдан бері еңбек етіп келеді. Ол компрессорлық қондырғы машинисі. Маманның басты міндеті автоматтандырылған қондырғылардың көмегімен құрғақ цементті цехтағы әріптестеріне жеткізу. Олар болса оны араластырып, құрылыс саласына қажет материалдарды құяды. Жұмысымды жақсы көремін. Машинист болып 16 жылдан бері еңбектеніп келемін. Жас кезімде құрылысшы мамандығына оқуға түскім келген. Алайда емтиханнан өтпей қалдым. Сол себепті басқа салаларда жұмыс істедім. Бірақ уақыт өткесін құрылыс саласына оралдым. Ерлерге тән ауыр жұмысты абыроймен атқарып жүргендердің тағы бірі Фархана Сафарғалиева. 59 жастағы әйел темір-бетон өнімдерін шығаратын кәсіпорынға алғаш келгенінде небәрі 20 жастағы бойжеткен еді. Соған қарамастан аспалы кранды меңгеріп ұжымға тез сінісіп кетті. Бала кезінен өжет ол мектеп бітірісімен пайдалы іспен айналысқысы келіп, біраз ізденеді. Осылайша үй құрылысына қажет заттарды дайындауды үйренгісі келеді. Кейін Петропавл техникалық училищесіне краншы мамандығына оқуға түседі. Мне нравится. Училищеден кейін мен бұл жерде 4 жылға жуық жұмыс істедім. Кейін тұрмыс құрып, ана атандым. Декреттік демалыстан шыққан кезімде құрылыс алаңдарында еңбектендім. Алайда бар ойым аспалы кранда болды. Осылайша қайтып оралдым. Содан бері 20 жыл өтіпті. Наталья мен Фархана сынды аталмыш кәсіпорында бүгінгі күні 20-ға жуық әйел ерлермен қатар иық тірестіріп жұмыс істеуде. Барлығы да өз ісінің шеберлері. Кәсіпорнымызда жұмыс істейтін келіншектердің барлығы дерлік білікті мамандар. Әр қайсысы өндіріске келген жастарға үлгі. Барлығы да ұжымда құрметке ие. Бұл жұмыс ер адамға тән, бірақ соған қарамастан олар өздеріне жүктелген міндеттерін кәсіби және сапалы орындайды. Осы сәтті пайдалана отыра әйелдер қауымын 8 Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Кейіпкерлеріміз білікті маман, аяулы жар мен сүйікті ана. Өнердің құрылыс саласының дамуына елеулі үлес қосқандары үшін бірнеше рет марапатталған. Майгүл Сейілбек, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.